Шымкентте құрылыс қарқыны екі есеге артты. Жауапты мамандардың айтуынша, былтырғы жылы 118 нысанның құрылысын қолға алып, 65 жобалау сметалық құжаттамасын әзірлеген. Бұл туралы Шымкент қалалық құрылыс басқармасының басшысы Хабил Сейіт Рабаев мәлімдеді. Сала басшысының өткен жылы атқарылған жұмыстарды қорытып, бақ өкілдеріне есеп берді. Шымкентте өткен жылы бюджет есебінен 79 көп қабатты тұрғын үй құрылысы жүргізілген. Жыл соңында соның 28-і ел игілігіне беріліпті. Оның ішінде 22 үй несиелік бағытта болса, 6-ауы әкімшілік іскерлік орталығындағы жалдамалы тұрғын үйлер. Жалпы индикатор көрсеткіші 2020 жылмен салыстырғанда 56%-ға ұлғайған. Шымкентте тұрғын үйге пәтерге тапшы адамдардың саны, мысалы, арендалық тұрғын үй, мемлекеттік тізім бар ғой. Мемлекеттік тізімде 48 мыңдан астам болса, осы отбасы банк арқылы осы кредиттік әлеуметтік тұрғын үйге халықтың саны 140 мыңдан астам. Әлде де сұраныс үлкен. Сондықтан да біз өз тарапымыздан жағы 2022 жылы 1 060 000 шаршы метр тапсыру жоспарда болса, оның 9 мыңнан астамы, яғни 90%-тен 90%-дан астамы осы көпқабатты тұрғын үйге бет алсақ деген жоспарымыз бар. 2021 жылы қала аумағында 2 миллиард шаршы метр тұрғын үй құрылысы жүргізіліп, баспаналар ел игілігіне берілген болатын. Оған қоса 7,2 миллиард теңгеге 12 білім беру нысандарының құрылысы басталды. Оның ішінде Нұрсат шағын ауданынан салынып жатқан оқушылар сарайы да бар. Былтыр 1920 орындық 4 мектеп пайдалануға берілді, ал 8 мектеп құрылысы биылғы жылға өтпелі, дейді сала басшысы. Мөлдір Бәкір, Наскен Скандар, Али Мәлік, Лола Розметова, жаңалықтар.